Мен Алматы қаласының номер 172 мектеп гимназиясының екінші М сынып оқушысы Байдолла Інжу. Сынып жетекшім Балжан Нұрмағамбетқызы. Ахмет Байтұрсынұлы. Оқуға шақыру. Балалар, оқуға бар. Жатпа қарап. Жуынып киіңдер шапшаңырақ. Шақырды тауқыманы әлдеқашан. Қарап тұр терезеден күн жылтырап. Адам да, ұшқан құс та, жүрген аңда. Жұмыссыз тек тұрған жоқ ешбір жанда. Кішкене қоңыз да жүр жүгін сүйреп, барады араларда ұшып балға. Күн ашық. Тоғайларда жатын шың орман. Оянып жан мақұлық түнде қонған. Шығады тоқылдақтың тоқ-тоқ даусы, сайрағы сарғалақтың сыңғырлаған. Өзенде балықшылар ау қарап жүр. Тоғайда орақ даусы шаң-шұң ұрған. Алалап ал кітапты қолдарыңа, құлдарың құдай сүймес жалқау болған.